Әлемде көлік шығарушы алпауыт компаниялар электромобиль өндірісінің көлемін арттыруға ден қойды. Жақында Toyota концерні су жаңа электрокарлар жасауда қолға алатынын жарияласа, Nissan мен Renault осы мақсатта Үндістандағы өндіріс ошағына қомақты инвестиция құймақ. Ал Еуроодақ бензин және дизельмен жүретін көліктерден бас тартып, электромобильге көшуді тездету үшін жаңа заң қабылдады. Әлемге әйгілі Toyota бірлестігі 2026 жылға таман электромобильдердің жаңа буын нарыққа шығармақшы. Бұл туралы жақында концерн басшылығын қолға алған Кодзи Сато мәлімдеді. Су жаңа электромобиль танымал Lexus брендімен жарыққа шығады. Компания оған қажетті бөлшектердің бәрін өз өндіретін айтып отыр. Бірлестік өзгеде электрокарлар өндірісін арттыруға ниетті. Ал жапондардың тағы бір алпауыты Nissan Motor Renault концернімен бірге Үндістандағы өндіріс ошағын кеңейтуді көздеп отыр. Осы мақсатта 600 миллион доллар инвестиция құймақшы. Оның аясында 4 спорттық көлік және 2 жаңа шағын электромобиль шығару жоспарланған. Бұл қос компанияның Үндістанда бірлесіп жасайтын тұңғыш электрокарлары болмақ. Жоба аясында 2000 жаңа жұмыс орнын ашу жоспарланған. Ал америкалық Ford компаниясы Еуропада электромобиль өндірісін дамытуға ниетті. Бірақ бірлестік ол үшін кәрі құрлықтағы 3,5 мың жұмысшысын қысқартуға мәжбүр. Бұл қадам бірлестікке электромобильдерді шығару бойынша жаңа жобаларды дамытуға мүмкіндік бермек. Еуропалық одақ 2035 жылдан бастап бензин және дизельмен жүретін көліктерді сатуға тыйым салады. Еуропарламент осындай шешім қабылдады. Заң климаттың өзгеруімен күресті күшейтіп, электромобильге көшуді жылдамдату мақсатында бекітілген. Аймақта электрокарға арналған инфрақұрылымды дамыту қарастырылып жатыр. Бізге келешекті ескеріп, көлік өндірісін қайта құрылымдауға бет бұруымыз қажет. Егер қазір осы бастаманы қолдасақ, өндіріс саласында үлкен өзгерістерге жол ашамыз. Ал былтыр Ресейге электромобиль тасымалы 2021 жылмен салыстырғанда 24% артқан. Дерекке сүйенсек, өткен жылы көршілерге 3,5 мыңдай электрокар жеткізілген. Олардың жартысынан көбі Tesla мен Volkswagen бірлестіктерінің өнімдері.